Армыстар, құрметті көрермендер, Сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы Халықаралық Түркі Академиясының тұрақты хатшысы Асхат Кесікбаев. Асхат Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Жақында ғана Түркия Республикасы президенті Реджеп Тайып Ердоғанның ұсынысымен Түркі кеңесінің ғұмыр бойғы құрметті төрағасы атағы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа берілді. Осыған қатысты өз пікіріңізді білдіре кетсеңіз. Көп рахмет. Енді Түркі әлемі, Түркі дүниесі дегенде тек қана Қазақстанда емес, біз білеміз, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев еліміздің ғана дамуына емес, Түркі әлемінің ынтымақтастығы, ынтымағына, бірлігіне үлкен үлес қосып келе жатыр. Мұны біз тек осында отырып қана емес, Түркі тілдес елдерінің бәрінде болғанда, Әзербайжан, Түркия болсын, Қырғызстан, Түркменистан, Өзбекстан, бұл тәуелсіз елдер, сонымен қатар басқа да халықтарда бәрі елбасыны Түркі әлемінің лидері, көшбасшысы деп қабылдайды. Мына жалпы Түркі әлемін біріктіретін халықаралық ұйымдардың денін осы елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұсынысымен қолдады. Иә, сіздерді білесіздер, 1991 жылында түркі тілдес елдер тәуелсіздігін алған кезінде бұл мәселе, яғни түркі тілдес елдердің ынтымақтастық мәселесі күн тәртібіне шықты. Сол кездерде бастап елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үлкен кездесулерде, саммиттерде бұл тақырып бойынша өз ұсыныстарын айтып келе жатыр. Олардың ішінде нақты ұсыныстар ретінде 2009 жылында Нахчыван қаласында түркі тілдес елдер саммитінде екі ұйымның құрылуы бойынша бір нақты ұсынысын айтқан. Бұл түркі кеңесінің құрылуы, яғни бұл түркі тілдес елдер елбасыларын тұрақты жиналатын, пікір алысатын бір орган ретінде. Сонымен қатар түркі әлемін ғылыми тұрғыдан, ғылым және білім ынтымақтастығын дамытатын бір орган құрылу керек деген бір ұсынысы болды. Бұл сөйтіп 2013 жылында Түркі Академиясы құрылған. Сонымен бірге тек қана осы екі ұйым ғана емес, түркі тілдес елдердің парламентарийлер арасындағы ынтымақтастықты тереңдету үшін түркі тілдес елдер парламент ассамблеясы құрылды, Түркпа құрылды. Түркі кеңесінің бас хатшылығының орталығы Стамбулда болса, Түркпаның орталығы, штаб пәтері Бакуда орналасқан. Сонымен бірге түркі тілдес елдердің мәдени ынтымақтастығы дамыту үшін Түрксой деген ұйым құрылған. Оның штаб пәтері де Анкарада, ал Түркі академиясының штаб пәтері Астанада орналасқан. Маңыздыр, түбі бір түркі елдерін біріктіру үшін түрлі шаралар қолға алынып жатыр. Ортақ әдебиет, ортақ тіл деген сияқты, ортақ алфавит деп. Енді өзіңіз осы ортақ әдебиетті білімші түркі академиясы жасап жатыр. Осыған қатысты айта кетсеңіз. 2014 саммитінде түркі тілдес елдердің елбасыларының саммитінде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бір ұсынысы, инициативасы, бастамасы болды. Түркі әлеміндегі оқушылар біз ортақ тілімізді, әдебиетімізді, тарихымызды және географиямызды білу үшін ортақ бір оқулықтан оқысын деген ұсынысы болды. Бұл ұсыныс нәтижесінде Түркі академиясына түркі тілдес елдердің елбасылары тапсырма берді. Түркі академиясы 2015 жылынан бастап түркі ортақ түркі тарихы оқулығын дайындауға кірісті. Сонымен бірге ортақ әдебиет пен ортақ география оқулығын қазір дайындады. Былтыр түркі тілдес төрт ел, түркі академиясының құрушы елдер эксперттері мен арнайы өкілдері жиналып ортақ тарих
бағдарламасы мен оқылығын қабылдады. Осы биылдан бастап Азербайджанда, Қазақстанда, Қырғызстанда және Түркияда орта мектептерінде, яғни 8-ші, 9-ші сыныптарда бұл пән оқытылатын болды. Сонымен бірге ортақ әдебиет пен ортақ географияның бағдарламалары қабылданды. Олар сарапшылар оны зерттеп, мақұлдап, осы елдерімізде де жаңа оқу жылынан бастап оқытылатын болады. Асхат Мырза, мына өзіңіз жалпы түрік елдерінің қазіргі байланысын қалай бағалар едіңіз? Қазір енді осы жалпы қарағанда түркітілдес елдер арасындағы байланыстар өте жақсы дамып келе жатыр. Мәдени саласы болсын, экономика саласында, ғылым жағынан қарағанда өте жақсы дамып келе жатқанын айтуға болады. Ал енді бұны ғылыми тұрғыдан нақты баға беру үшін Халықаралық Түркі Академиясы соңғы 3 жылдан бері жаңа бір жобаны іске асырып жатыр. Бұл Түрк барометрі деген жобасы. Яғни осы түркі тілдес елдерде біздер сауалнама жүргізіп жатырмыз. Социологиялық тұрғыдан бұлардың ішінде көптеген сұрақтар болды. 60-қа жуық сұрақ мысалы сұраймыз. Алдыңғы жылдарда біз тек қана осы тәуелсіз елдердің бас қалаларында, астаналарында өткізгенбіз. Ал биылдан бастап барлық әрбір қаланың, әрбір елдің барлық аймақтарында өтетін болады. Бұл өте үлкен жоба, өте қызық. Оны қалай жүргізесіздер сауалнаманы, соны онлайн түрде ме әлде? Жоқ, біздің жалпы келіскен бір социологиялық компаниясы, ұйымы бар, мекемесі бар. Олардың да әрбір елде әріптестер арқылы бұл сауалнаманы жүргіземіз. Яғни тікелей кездесеміз, халықпен кездесіп сауалнама өткізетін ұйымдар сол қарапайым халықтың пікірін алып отырады. Өте қызық деген нәтижелерін көрдік біз. Мысалы сұрақтар арасында түркі әлеміндегі қайып президентті, мысалы немесе көшбасшыны сіз қалай бағалайсыз, қазіргі түрік әлемінің көшбасшысы кім деген сұраққа өте қызық. Барлық тәуелсіз мемлекеттер, түркітілдес мемлекеттердің осындай екі жауабы болды. Біріншісі Ататүрк деп айтып жатыр, екіншісі елбасы Нұрсұлтан Назарбаев деп айтып жатыр. Өте қызық оқиға. Ол Азербайджанда да солай, Түркияда да, Түркменистан, Өзбекстан. Бұл қарапайым тұрғындардың жауабы. Сонымен қатар әрине басқа да сұрақтар бар. Елдеріміз арасындағы ынтымақтастық қалай дамып келе жатыр, жалпы бұл жеткілікті ме, не істеу керек деген сияқты. Біз бірақ байқағанымыз әлі көп жұмыс істеуіміз керек бір-бірімізбен бұл ынтымақтастықты тереңдету үшін. Енді мәдениет саласына қарағанымызда, ғылым саласы, басқа да салаларда. Мына қазір қарасаңыз, жылдан жылға шынымен мойындау керек, түрік әлемінің бірлігі артып келе жатыр. Мына көптеген елдер өз қалаларында, елдің түкпір-түкпірінде, мысалы әр қалаларға көше аттарын беріп жатыр. Мысалы қазақтың Абайының аты Түркияның ауыл аймақтарында да берілген. Өзіңіз талай жыл Түркияда дипломатиялық қызметте істедіңіз. Енді Түркияда жалпы қанша қаласында бар қазаққа қатысты атаулар? Енді түрік бауырларымыз жалпы енді түркітілдес елдерінен, соның ішінде Қазақстанға үлкен мән береді бауырларымыз деп санайды. Және мысалы ең басында осыны айтып кету керек, 2010 жылында Анкара қаласында, Анкара мэриясының шешімімен елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың ескерткіші орнатылды. Бұл деген Қазақстан тұсында алғашқы рет осындай шетел бір мемлекеттің, бір қарапайым халқының, сол Анкара қаласының мәслихатының шешімімен осындай бір ескерткіші
ескерткіш жасалынды. Сонымен қатар Анкара, Стамбул, мысалы Бурса, Адана, Маниса деген, Кайсери, Кыршехир деген ондаған қалада қазіргі жалпы Қарағанды бір 15-ке жуық қалада Қазақстанға байланысты атаулар бар. Қазақстан есімі, осы елордамыздың аты беріліп жатыр. Үлкен қазақ тұлғаларына есімдер беріліп жатыр. Бұл негізінде үрдіс тек қана Түркияда ғана емес, басқа да тәуелсіз түркітілдес елдерде де мұны байқауға болады. Асхат мырза, бізге арнайы келіп сұхбат бергені үшін сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қонағы Халықаралық Түркі Академиясының тұрақты хатшысы Асхат Кесікбаев. Аман саулықта жүздескенше.